Атқарушы билік инфляцияны ретте алмаған үшін кінәлі. Мемлекет басшысы елдегі әлеуметтік экономикалық жағдайға қатысты кеңес өткізіп, жауаптылардың жұмысын сынға алды. Президент жағдайды тұрақтандыру үшін атқарылатын ендігі шаруаларды айтты. Атқарушы билік абдырамауы тиіс, инфляцияға еле бермей жағдайды бағамдай білуі керек еді, алайда орындай алмады. Президент халықтың наразылығын тудыруға әуелі үкімет, оның ішінде энергетика министрлігі, сосын Қазмұнайгаз бен Қазақпас кәсіпорындары кінәлі деді. Елдегі қоғамдық саяси жағдай күрделі. Алматы қаласы мен Алматы және Маңғыстау облыстарында енгізілген төтенше жағдай ахуалды біртіндеп тұрақтандыруы тиіс. Бұл міндет Ішкі істер министрлігіне, арнайы жасақ пен Ұлттық ұланға жүктелді. Ал толқуға себеп болған сұйытылған газ. Оны өңдейтін жаңа зауыт салу былтырғы жолдауда тапсырылған. Кәсіпорын Жаңаөзен қаласының қазіргі Қазақ газ өндеу зауыты базасында салынуы керек болатын. Бірақ тапсырманың орындалуы баяу. Қазіргі уақытта жобаның тек техникалық экономикалық негіздемесі ғана дайындалған, оны қаржыландыру мәселесі шешілмеген. Екіншіден, сұйытылған газды тарату және саудаға шығарудың қазіргі тәртібі пысықталмаған. Электронды сауда барысында бағаның өсуін шектеу тетіктері қарастырылмаған. Нәтижесінде энергетика министрлігі электрондық сауда бойынша жедел әрекет етіп оны ауыздықтай алмаған. Салаға әлі реформа жасалмаған, жүйелі әдіс жоқ. Бұлай жалғаса берсе инвестиция тарту түгілі. Тапшылықтан көз ашпай қалуымыз мүмкін. Президент осыны ескертті. Сондықтан жүйелі ойластырылған және кезең-кезеңмен жүзеге асырылатын реформалардан басқа жол жоқ. Алдымен ахуалды тұрақтандыратын шаралар қажет. Біріншіден, мен Маңғыстау бойынша үкіметтік комиссияның ұсынған шаралар кешенін мақұлдаймын. Екіншіден, монополияға қарсы органға кәсіпкерлік кодекстің 119-шы бабына сәйкес сұйытылған газдың бағаларын 180 күнге уақытша бағалық реттеуді енгізуді тапсырамын. Облыстарда халық үшін шекті бағалар өткен жылдың соңындағы деңгейден аспауға тиіс. Сондай-ақ сұйытылған газды электронды сауда алаңдары мен биржалар арқылы өткізуді бір жылға шегеруді бұйырды. Осы кезеңде нормативті құқықтық базаны мұқият әзірлеп, сауда алаңдары жұмысының ашық болуын қамту, бағаның күрт өсуін шектеу тетіктерін енгізу қажет. Мен өз басым қолдаймын бұл процесті. Неге? Өйткені ол жерде сатушы мен сатып алушы бірден кездеседі. Ал бізде көп жағдайда тауарлардың бағасының өсіп кетуіне себепкер болып жататын арада алып сатушылар көп болады. Ол тауарды сатып алып, кейін жеткізетін жерге дейін кешіктіреді, әдейі қолдан тапшылық туғызады, нәтижесінде ол бағаға ажиотаж нәтижесінде қымбаттап кетеді. Бас прокуратура бағалық сөз байласу мен бәсекелестікке қарсы іс-әрекеттерге қатысты шұғыл тергеу жүргізеді. 20 күнде реттеуді талап етті. Жиын соңында президент елдегі әлеуметтік-экономикалық ахуалды тұрақтандыру үшін бірқатар тапсырма берді. Нақтырақ айтсақ, мұнай өнімдерінің бағасына мемлекеттік реттеу жүргізіледі. 180 күн ішінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы бақыланады. Әкімдер оны өңірдің әлеуметтік-экономикалық жағдайына қарай реттейді. Жеке тұлғалардың банкроттығы туралы заң әзірленеді. Коммуналдық тарифтерді көтеруге мораторий енгізіледі. Алтайға әлеуметтік жағдайы нашар топтар үшін баспананы жалға алу құнын субсидиялау қарастырылады. Денсаулық сақтау және балалар мәселелерін шешу үшін Қазақстан халқына деп аталатын қоғамдық қор құрылады. Барлық талаптарды ескеріп отырып, билік бірден жаңағыдай шешім қабылдап отыр. Бұл енді негізгі бастамалардың бірі әлі. Яғни бұл толыққанды бүгін тек қана осы шешіммен аяқталады деген сөз емес. Әлі кешен зерттеу болады, әрбір аймақ бойынша тағы да саралап зерделеу жүргізіледі. Соның негізінде қосымша әрбір аймақ үшін кешенді басқа да тапсырмалар берілуі мүмкін. Сарапшылар халықтың негізгі талаптары ескерілді деп отыр. Енді оның сапалы жүзеге асуын үкімет уақытылы әрі мінсіз орындауы керек. Президент министрлер кабинетіне осыны шегелеп тапсырды. Асима Нұрбайқызы, Раушан Сайлауқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.